Өзімізден бір жаңалық. Батыс қазақстандық ауыл жастары үлкен тенниске зейін қоя бастады. Осыны ескерген жергілікті берілік Федоровка кентінде осы заманғы теннис кортын ашты. Енді елімізде кенже қалып қойған осы спорт түрімен ауыл жастарының алаңсыз айналысуына мүмкіндік бар. Оған қоса мейрам күні жасанды жүгіру жолағымен көрермендер орындығымен жабдықталған стадионда пайдалануға берілді. Алғашқы спорт нысанын салуға 14 миллион теңге, соңғысына 18 миллион теңге қаралған. Қаржының қайтарымы салауатты өмір салтын ұстанатын, спортты серік қылған ұрпақ деп біледі аудан басшылығы. Жаңа нысанда бірінші бәсекенің байрағы көтерілді. Футболдан аудандық турнир басталды. Мұндай стадион әлде қашан керек еді. Мына жаңа айтып кеткендей, беговой дорожканың қандай екенін көріп тұрып, керемет стадион ашылып жатыр. Бұл біздің еліміздің көркендеуін көрсетеді.